Саламатсыңдар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біздің Ньютон заңдары деген сабағымыздың кезегі келді. Осы Ньютон заңдарын біз алдында өткенбіз. Сол видеоны қайталап көрсеңіздер болады. Ал бүгін біз осыған байланысты тригонометрия ішінде қосылған қиындау есептерді шығарамыз. Бірінші есеп. Тело массой 2 килограмм, яғни дененің массасы 2 килограмм. Оны абайлап, көлденең бетке қойып, оған 6 ньютон күш пен 30 градус жылдамдық, 30 градус бұрыш пен әсер етіп атыр. Егер дене мен беттің арасындағы үйкеліс коэффициенті 0,14 болса, үйкеліс күші неге тең? Олимпиадада әрдайым динамикадан есеп болған кезде біз осылай күштердің диаграммасын дұрыстап сызуымыз керек. Сосын мына бұрышпен белгіленген күшті проекцияларға бөлеміз. Былай жоғары қарай. Y проекция, Y проекция болады. Көлденең X проекция болады. Бұл проекцияларды қалай анықтаймыз? Алдында вектор тақырыбында оны өткенбіз, қайтадан өтейік. Мына жерде альфа бұрыш болса, тік бұрыш, үш бұрыш, қарама-қарсы катет, ол F көбейтілген синус альфа болады. Ал іргелес катет болса, Fx, F көбейтілген косинус альфа болады. Сонда бұл дене көрейік, бұл денеге күш әсер етіп атыр. Бұл күш, егер үйкеліс күшінің максимум мәнінен үлкен болса, үйкеліс күшіміз mu n-ға тең болады. Яғни үйкеліс күші mu n-нен кіші немесе теңге. Ал n бұл жағдайда неге тең? mg азайтылған f y-ге теңге. Жақсы, енді біз бірінші үйкеліс күшін анықтап алайық. Үйкеліс күшінің максимум мәнін анықтап аламыз. F күші максимум mu mg азайтылған F синус альфаға теңге. Бұл неге тең екен? 0,14. Мен mu деп белгілеп қойып, мына есепте k деп белгіленген. Айырмашылығы жоқ. 20 гравитация 10-ға тең. Көбейтеміз 2-ге, 20 азайтылған 6 көбейтілген синус 30, синус 30 0,15-ге тең екендігін білеміз, иә. 20-дан 3-ті азайтсақ 17 болады. 17-ні 0,14-ге көбейтсек, 17-ні көбейтеміз 0,14. Жауап 6,8 болады екен. Максимум үйкеліс күші 6,8 ньютон. Ал бізде Fx неге тең? F көбейтілген косинус 30-ға тең. Бізде тартып атқан күшіміз 6 көбейтілген 30-дың косинусына тең. Сонда 5,2-ге тең екен. 5,2-ге тең шамамен. Қараңыздар, үйкеліс күші максимум 6,8-ге тең болады, е? Бірақ мына есептегі жағдайда үйкеліс күші, яғни Fx үйкеліс күшінің максимум мәнінен кішкентай болатын болса, онда екеуі тең болады. Яғни себебі бізде бұл 6,8 ньютоннан, яғни максимум үйкеліс күшінің мәнінен кішкене болғандықтан бізде үйкеліс күші неге тең? Fx-ге тең. Яғни ол өзінің толық потенциалын қолданбайды, ол тек 5,2 ньютон потенциалын қолданып, және де бұл дененің үдеуі 0-ге тең. Бұл орнынан қозғалмай тұрады екен. Жақсы, бірінші есебіміз осымен бітті. Енді келесі есепке көшейік. Келесі есепте денеміз денеге, дене жатыр, былай. Денеге
Yüküldüz küşü alfa broşumen əsir etet. Yüküldüz koeficienti mi uğatın. Dene'nin yüküldüz, yani ödeuü nege ten deyit. Eğer dene osu köldenen jazıqtıqtan üstüge qara joğarı köterilip uşıp ketpeytin bolsa. Bu uşıp ketuü de mümkün ya bu jağdayda. Hani ol jağdayda biz qarastıramız. Kök pen belgilik mına jaqqa qaray yüküldüz küşü bar, astığa qaray mg, joğarı qaray n jäne de f-ti deri proyekciyalarga bölek, fy bolot joğarı qaray jäne oŋ jaqqa qaray fx. Eske sala ketek, fy nege teŋ? Qarsı katet bolgandıktan ol f sinus alfa'ga teŋ, fx f köbeytilgen косинус альфа-ға тең. Қандай жағдайда бұл жоғары қарай ұшып кетуі мүмкін? Егер бізде fy mg-дан үлкен болған кезде ол ұшып кетеді, иә? Яғни f синус альфа mg-дан үлкен болса, ол ұшып кетеді. Значит, біздің есепте f синус альфа mg-дан кішкене, сол үшін ол жазықтықтың бетінен жоғары көтеріліп кетпейді. Енді біз қызыл қаламмен не жазайық. N қосылған fy тең болады mg-ға, иә. Fx азайтылған үйкөлісі күші тең болады неге ma-ға. Және де үйкөлісі күші кіші немесе тең μ-ге. Бірақ мына қозғалып атқанына қарағанда бізде үйкөлісі күші μ-ға тең болады. Жақсы, енді орнына қояйық. μ көбейтілген n бізде неге тең? mg азайтылған f синус альфа-ға тең, иә? Сол үшін ödeu бізде f косинус альфа азайтылған μ mg азайтылған f синус альфа бөлінген m-ға тең. Бұны ашып жазатын болсақ, былай жазсақ болады, иә? Косинус альфа қосылған мю синус альфа бөлінген m азайтылған мю g. M-дер қысарып кетеді. Жақсы, енді келесі есепке көшейік. Вагонның төбесіне жеңіл жіпке дене байланған. Олай. Сосын бір қалыпты үдемелі қозғалыс болған кезде, яғни біздің мына вагонымыз не істеп отыр? Бір қалыпты былай қарай үдеумен қозғалған кезде жіп кері қарай инерциямен көтеріледі. Үдеуіміз неге тең дейді, егер бұрыш альфа берілген болса? Вагон былай қарай қозғалғандықтан кері жаққа қарай инерция күші әсер етеді. Инерция күші ma-ға тең. Және де әрдайым төмен қарай жердің центріне қарай ауырлық күші әсер етеді. Мына жаққа қарай бізде не бар? Т деген керілу күші бар. Бұл есепте мына 3 векторды былай жалғасақ болады, иә? Вектор жоғары бағытталған, ауырлық күші былай, және де ma былай қарай, mg былай, альфа т. Негізі былай векторлық түрде жазатын болсақ былай болады, иә? Мынау тік бұрышта 3 бұрыш болғандықтан бұл жерде бұрыштың тангенсі неге тең? Қарсы катет ma бөлінген іргелес катет mg. Осы жерден біз сразу үдеуді таба аламыз пропорция бойынша. Ол неге тең? G көбейтілген тангенс альфа. Немесе екінші жол әрине бүйтіп күштерді компонент және проекцияларға бөліп тапсаңыздар да болады. Т, мынау Т болатын болса, былай қарай не болады? Т косинус альфа, іргелес катет. Мынау қарама-қарсы катет, Т синус альфа міне, қарама-қарсы катет.
Sonda bulay bit jazsak bolat. T sinus alfa teng bolat m'ga x bağıtındağı küçtör, y bağıtındağı küçtör t kosinus alfa teng bolat mg. Osı ekeun bölüp jiberseñdir, tuura mına teñdeu payda bolat. Келесі есепке көшейік. Мына үстелдің беті, яғни мына жерде үйкөлс жоқ дейді, үйкөлс жоқ. Енді бізге не табу керек дейді? Дене клиннің мына қиғаш нәрсенің клин дейді де бұны. Осы клиннің үстінде үдеумен қозғалып бара жатыр. Үдеуі бета бұрышымен бағытталған, мына горизонтқа бета бұрышымен бағытталған. Ал клиннің өзінің бұрышы альфаға тең. Мына клиннің массасы неге тең дейді? Егер осы берілгендер болса дейді да. Жақсы, енді бұны қалай табамыз? Бұл жерде түсіну керек та, бұл клин клинimiz bizdin bulay qaray a ödevimen qozalıp bara jatır ya ta klinin betindegi mana dene negizi bulay qaray özi mana jerde üstide ikölüssiz dep esepteymiz soş bulay qaray ol özining bir ödevimen yağni qozalıp bara jatır onu qas tabamız. Сол кезде мына өзінің а деген а штрих деген үдеуі және клиннің үдеуі былай векторына қосылғандықтан бұның жерге қатысты үдеуі былай болады екен. Яғни мына бета бұрышымен бағытталады. Мына негіз альфа бұрыш болған. Енді бұл клинімізді былай клиннің үстіндегі денені қарастырайық. Дұрыстап. Бұда тек әсер ететін жалғыз күш бар. Бұны қозғайтын, яғни MG. Атак негізі ода былай реакция күші бар ғой. Бірақ бұны төмен қарай қозғап жатқан бұл MG-дің компонент, яғни проекциясы. Қараңыздар, мына бұрыш альфа болса, 90, 90 азайтылған альфаға тең. Мына жер 90 градус, демек мына қайтадан альфаға тең. Сонда міне бізде мына MG-ді біз былай 2 проекцияға бөле алады екенбіз. Біреу клиннің бетімен бағытталған проекция. FX дейік. Мынау клинге перпендикуляр, клиннің бетіне перпендикуляр бағытталған. Бұларды да біз қалай таба аламыз? Мына бұрышқа қарама-қарсы жағы MG көбейтілген синус альфа болады. Себебі мына ұзын гипотенуза MG-ге тең ғой. Ал мына жақ MG косинус альфаға тең. Реакция күші неге тең? MG косинус альфа. Мына жазайық. N тең болады MG косинус альфа. Ал FX неге тең? MA'. Яғни біздің үдеуіміз клиннің бетімен клинге қатысты үдеуі A'G синус альфаға тең екен. Енді бұна астындағы денеге былай қарай N әсер етіп отыр ғой. Және мына бұрышты да біз білеміз, альфа. Сол кезде бұны былай қозғап атқан клинді M массасы бар, клинді қозғап атқан қай күш? Осы реакция күшінің проекциясы. Бұл күшті де тағы да былай екі проекцияға бөлсек болады. Бізге мына проекциясы маңызды. Бұл проекция не болып тұр? F проекциясы бұрышқа қарама-қарсы болып тұр. Мынау альфа болса, тік бұрыш, түш бұрыш, N болады. Сонда F неге тең бізде? N синус альфа. Ал N-ді біз білеміз ғой. N ол MG косинус альфа болады. Оны тағы синус альфаға көбейтеміз. Бұл MA-ға тең. Яғни үдеу MG
sinus alfa, kosinus alfa бөлінген үлкен m-ға тең. Жақсы, біз енді а-ны білеміз, а-штрихті білеміз, енді векторлық жаңа нені қолданайық, синус теоремасын қолданайық. Енді біз синус теоремасын балалар бостан-бос көтпеген шығармыз, е? Осындай жағдайларда қолданбасақ, синус теоремасы бізге не үшін керек? Мынау а-штрих болады. Ой, мына жерде мен келесінше бағытта қойыппын. А Эй. А былай қарай болады ғой. Не көрдіңіз бе? Бірінші және екінші векторды қосып атырмыз. А-штрих пен А-ны қосқанда мына жалпы вектор шығады. Яғни мысалы мынау B вектор болатын болса, А вектор қосылған А-штрих тең болады B. Вот. Енді бұл жерде бізге бұрыштар маңызды. Мына бұрыш альфаға тең, е? Мына бұрыш бізде бетаға тең болса, мына бұрыш неге тең? 180 азайтылған бета. 180 деп пи деп жаза берсек болады. Пи азайтылған бета. Сонда мына бұрыш неге тең болады? Бұл бұрыш тета табайық. Тета қосылған 180 азайтылған бета қосылған альфа тең болады 180-ге. Себебі бұл 3 бұрыш қой. 180-дер қысқарады, значит тета бета азайтылған альфаға тең. Осыны пайдалана отырып, біз сразу мына жерге бета азайтылған альфа деп жазсақ болады. Бета азайтылған альфа. Оны былай да тапсақ болады, е? Мынандай параллель екі нені сызамыз. Жалпы бұрыш бізде бетаға тең, ал мына бұрыш бізде альфаға тең. Сол үшін мынау бета азайтылған альфа болады. Я, солай. Жақсы, енді қарайық. Бізге, біз мына А-штрихті білеміз, е? Қарама-қарсы бұрыш. Енді бізге А-ны табу керек. Бұның да қарама-қарсы бұрышы белгілі. Сонда А-штрих синус теоремасын қолданасақ. А-штрих бөлінген синус 180 азайтылған бета тең болады. А бөлінген синус бета азайтылған альфа. Сонда синус 180 азайтылған бета. Бұны формула бойынша синус 180 косинус бета азайтылған синус бета косинус 180 деп жазсақ болады. 180-нің синусы 0-ге тең, ал 180-нің косинусы минус 1-ге тең екендігін калькулятормен анықтап алсаңдар болады. Сонда синус 180 азайтылған бета минус минус плюс болады. Синус бетаға тең екен. Сонда А-штрихті табамыз. А-штрих бізде А көбейтілген синус бета бөлінген синус бета азайтылған альфа. Так, келесі енді неге көшейік? Бетке жалғастыру үшін А-штрих бізде G синус альфаға теңге. Не, А-штрих G синус альфа. Көбейтілген синус бета азайтылған альфа тең болады. Синус бета көбейтілген, енді мына А-ның орнына мынаны жазамыз. MG синус альфа, косинус альфа бөлінген үлкен M. G, G, синус альфа қысқарады. Пропорция бойынша үлкен M-ді былай сол жаққа қарай жіберсек, кішкене M, деген синус бета, деген косинус альфа бөлінген синус бета азайтылған альфа болады екен. Дұрыс болу керек. Келесі есепке көшейік. Гладкая горизонтальная поверхность, яғни үйкеліссіз тегіс сондай столдың бетінде клин, мына клин деген зат тып-тыныш тұр еді дейді.
Sosun şaybağa joğarı qaray V0 jıldamdığın berdi. Yani kosinus alfa 0.16'a teñ. Sonda mına şayba en joğarğı nüktege jetken kezde klin üstelmen qozğalıp atır. Birinci tapsırma bizge iki massanın yani şaybanın massasının klinin massasına katnasını tabınız deydi. Bize jıldamdık berilgen deydi. N5 alfa bolsa en bunda berilgen. Yaxsı endi mına bastapqı sätte joğarı qaray V0 men qozğalat. Так, енді соңғы сәтте не болады? Екеуі бірге қозғалып отыр деген сөз, иә? Екеуі де, яғни мына V0 бөлінген 5 пен қозғалып отса, енді соның проекциясымен мынау да сондай проекциямен қозғалып отыр, как будто ол жоғары қарай V0 бөлінген 5 пен қозғалып отқандай. Бұл есепті негізі импульспен шығара салу өте оңай. Бірақ біз әлі импульсті өтпегендіктен динамикамен шығаруға тура келеді. Так, басқа түсті таңдайық. Мынада M. M және M. Бұған былай қарай F деген күш әсер етіп отыр, иә? Ал мына клинге болса, былай қарай F деген күш әсер етеді. Бұл үйкеліс күші. Жақсы енді V0 азайтылған F бөлінген M T үйкеліс. Неге тең? V0 бөлінген 5-ке. Астындағы үшін былай жазсақ болады. F бөлінген M T тең болады. Бұның жылдамдығының өзгеруі өзі V0 бөлінген 5 азайтылған 0-ге тең. Осы жерден екеуін біз теңестіріп жіберетін болсақ. Так. 4 V0 азайтылған бөлінген 5 тең болады FT бөлінген M-ға. V0 бөлінген 5 тең болады FT бөлінген үлкен M. Екеуін бөліп жіберсек не болады? 4 тең болады M бөлінген M-ге. Так, былай. Так, бұлай дұрыс болмады. Онда бүйтіп жасайық. Мынау дұрыс біріншісі бұның үдеуі. Ал енді екінші мына денеге F деген күштің былай горизонтальный проекциясы әсер етіп отыр, иә?
Кыргыз катет болгондуктан f косинус альфа болот. F косинус альфа косинус альфа көбөйтүлгөн t бөлүнгөн m тең болот неге? Жақсы. Қайтадан шығарамыз. F былай қарай қандай күш әзірледі? Біз бағана таптық қой. Толық шығарайық. MG деген күштің былай қарай MG косинус альфа деген проекциясы әзірледі. Былай қарай MG синус альфа деген проекция. Сонымен қатар былай қарай бізде үйкөлісі күші бар. Үйкөлісі күші неге тең? Mu n-ға тең. Ал енді клин, мына дәу клинге қандай күштер әсер етіп отыр? Бұған мына денеден, яғни денеге төмен қарай үйкөлісі күші әсер етсе, ол мынаған жоғары қарай әсер етеді. Сонымен қатар былай қарай бізде n деген күш әсер етеді. Бұл екі күштің бізге мына горизонтальны несі керек. Осыны бұл жерде бұрышты белгілеп қояйық. Мынау бізде альфа деген бұрыш. Мынау да бізде альфа деген бұрыш. F деген күштің мына несі F деген күштің бірінші мынандай проекциясы әсер етеді. F альфа, сонда F косинус альфа, иә. Ал N деген күштің мына проекциясы әсер етеді. Мына жерде бұрыш n болса, қарама-қарсы проект, қарама-қарсы катет ол синус болады. Енді мына m деген затқа әсер ететін күш, жалпы мына f' деген күш неге тең? N синус альфа қосылған f косинус альфа. Ал енді бізде мына денеге әсер ететін үдеу так мына жерде еще біз былай жасайық былай қарай бізде мынандай инерция күш әсер етеді а' мына былай қарай а'мен қозғалып барады ғой сол а' әсер етеді сол а'тың еще мына жерде компоненталары болады мына жерде альфа болса төмен қарай м а' косинус альфа былай қарай жоғары қарай м а' синус альфа болады осындай біраз кішкене қиын көп теңдеу болып кетті сол кезде а' бізде f' бөлінген үлкен м-ға тең ал мында а бізде неге тең а дегенде мына а-ның теңдеуі ол төмен қарай бізде mg синус альфа қосылған mu n тең болады m а-ға ал бізде n неге тең ол mg косинус альфа азайтылған m а' синус альфа-ға тең а мында еще қосылған m а' косинус альфа бар ғой так мына үйкөлісі күшін негізі тиіспей ақ бүйтіп f деп жаза салған дұрыс па еді оны білмеймін сосын осы жерде енді v0 соңында неге айналады? Бұл клинге байланысты болғандықтан бізде v0 азайтылған 0 ол соңында тұрады ғой клиннің үстінде тең болады at ал мына жерде клин болса
V0 bölünген 5'tin, yani mına sonunda bula ekeun jılda V0 bölünген 5 boladı o jıldamdığı. Sonun komponentası boladı. Jerge baylanıstı. Al mına klinge baylanıstı jıldamdık 0'ge teng. Jerge baylanıstı jıldamdığı bulay bolat. Alfa V0 bölünген 5 proyekcija Vx nege teng? V0 bölünген 5 kosinus alfa. A штрих t. Точнее, мына жерде косинус альфасы бар. Енді осы жерден a мен a штрихтің қарым-қатынасын тауып алуымыз керек бізге. A штрих неге тең? Так, m mg косинус альфа синус альфа қосылған мю көбейтілген f үйкөлс күші бізде так мю mg косинус альфа азайтылған ma синус альфа бөлінген үлкен m. Al a ödevimiz ne geten? Tak ödevimiz mg sinus alfa kosulgan m a strih kosinus alfa kosulgan mu mg kosinus alfa azaytılgan m a strih sinus alfa. Osun barın bölemiz kişkene m'ga. Так. Осындай күрделі теңдеу болады. Осы теңдеудің соңында жауап m бөлінген m, 1 бөлінген 2 шығады. Немесе импульспен тез дәлелдей салсақ болады. Импульс тақырыбын өткен кезде түсіндіңіздер қалай импульспен есептер кейде оңай шығатынын. Мына екеуі де 1'ге V0 бөлінген 5 косинус альфа мен жылжып бара жатыр, я? Басында мынау M V0 косинус альфа тең болады M қосылған M V0 бөлінген 5 косинус альфа. M V0 осы жерден дұрыс, мен мына жерде бір теріс нәрсе алып қойғаным. Мына жерде жыл екеуінің бірге жылдамдығы былай бағытталған болады. Onda tak m v0 kosinus alfa m көбейтілген 0.6 тең болады. M қосылған m, мына 5-ке көбейтеміз. Сол кезде 3m тең m қосылған m 2m тең үлкен m болады. Жақсы, енді келесі есебіміз біздің осындай дене, мына жерде m массасы бар дене қозғалмай тұр дейді. Үйкөліс коэффициенті берілген дене мен платформаның арасында. Мына платформа бізде. Платформа қозғалып жатыр. Сол кезде мына екі үйкөліс күштерін табыңыз дейді. Бұл денені алып былай қарастырайық. Бізде T1, T2 болсын. Мына бұрыш бізде 45 градус, ал мынау 60 градус. Сол кезде үйкөліс күші былай қарай болады. N болады жоғары қарай, төмен қарай, mg. Енді осы тепе-теңдікте тұру керек. Сол үшін біз мына жерде күштерді былай 2 к
компонентаға бөлек. T2 синус 45. Былай қарай T2 косинус 45. Мұғатыр мұнау қарамарыс катет болғандықтан T1 синус 60. Былай қарай бізде T1 косинус 60 болады. Вертикал күштер T1 синус 60 қосылған T2 синус 45 қосылған N тең болады M-ға. Үйкөлісі күші неге тең? Бұл қозғалмай тұр, бір астындағысы қозғалып атыр. Сол үшін бұл жағдайда mu n-ға тең болады. Mu n-іміз бізде сол жаққа қарай бағытталған күштер T1 косинус 60 қосылған T2 косинус 45. Так, мынандай теңдеуді синус 60-ты біз түбірәсі 3 бөлінген 2 деп алайық. Косинус 60 ол 1 бөлінген 2-ке тең. Ал синус 45 пен косинус 45 бір-біріне тең. Түбірәсі 2 бөлінген 2. Осы жағдайды қолданатын болсақ, бізде n неге тең болады? T1 бөлінген 2 қосылған T2 түбірәсі 2 бөлінген 2. Бөлеміз миуға 0.05-ке тең болады. MG азайтылған T1 түбірәсі 3 бөлінген 2 азайтылған T2 түбірәсі 2 бөлінген 2. Так. Енді осы жерден біз байқаймыз тағы бір мәселені. Мына жіп, ол екеуі бір жіп екен. Яғни бірдей ұзарады, сол үшін бізде T1 мен T2 бір-біріне тең болады. Әжден дереу солай табайық. 0.02-ге бөлетін болсақ, бұл неге тең? T1 бөлінген 2 көбейтілген 2 болады. Осыған T2, ой, T1 T2-ні қояйық. Просто T деп белгілейік. Себебі жіп бір жіп қой. T қосылған T түбірәсі 2 тең болады. MG азайтылған T түбірәсі 3 бөлінген 2 азайтылған T түбірәсі 2 бөлінген 2. Осының барлығына сол жаққа қарай жіберетін болсақ, T1 қосылған 3 түбірәсі 2 бөлінген 2 қосылған түбірәсі 3 бөлінген 2 тең болады. MG. Сонда MG бөлінген мұна зат бізде керілу күшіне тең екен. Келесі есебіміз бізде осындай жұқа проволочный кольцоға бусинка массасы M бусинка кигізілген. Және де бұның үйкөлісі коэффициенті миуға тең, бастапқы моментте V0 деген жылдамдығы бар. Тура осы моменттегі оған әсер етіп атқан нені табыңыз дейді. Үйкөлісі күшін. Үйкөлісі күші қалай қарай әсер етеді? Кері қарай әсер етеді, иә? Ол неге тең? Былай қарай MV0 квадрат бөлінген R деген күш әсер етіп атыр, иә? Сосын бұған еще бұл N1-ге тең. Сонымен қатар бұлай қарай, бұны керісінше жаққа қарай, так, мынау так, үйкөлісі күшін біз нақты білмейміз қалай әсер етіп отқанын. Себебі кері қарай бұған миу N2 әсер етеді. Ал N2 болса бұлай қарай бағытталған. Сонда миу N2. Так, миу N1. Миу N2.
Былай қарай. Миу. Так, мына былай қарай MG әсер қой тұрмыздар. Былай қарай MG әсер етеді. N2, N1 бұл екеу бір-біріне перпендикулярны әсер етіп отыр. Сол үшін мен қараймыз, жанынан қарайтын болсақ, жоғары қарай N2 ол неге тең? MG-ға тең. Былай радиусқа қарай, ортасына қарай әсер ететін N1 ол бізде MV0 квадрат бөлінген R-ға тең. Сонда жалпы N бізде былай қарай әсер етеді. Және де кері қарай әлбетте үйкөлістік күш әсер етеді. N. N сонда үйкөлісі күшіне кетен mu n-ға тең. Ал n болса біздің жағдайда екі перпендикуляр күш әсер етіп отқандықтан екеуінің квадраттық қосындысы болады. Пифагор теоремасы бойынша. Сонда m g квадрат b-дің 4 дәрежесі r квадрат болады. Сонда үйкөлісі күші f неге тең? Mu m дубрасты g квадрат қосылған 4 дәрежесі r квадрат. Толық үдеу неге тең дейді. Енді былай кері қарай бізде түсінікте, былай қарай бізде қандай үйкөлісі күші бар? Былай кері қарай әсер ететін бір үдеу бар, иә? А. Үдеу ол үйкөлісі күші бөлінген массаға тең. Енді былай қарай бізде былай центрге қарай әлбетте бізде нормальный үдеу әсер етеді. Жалпы үдеу оның былай қарай болады. Мынау центр, мынау V0 квадрат бөлінген R-ға тең, ал мынау үдеуге тең. Үдеу бізде mu дубрасты g квадрат қосылған V0 4 дәрежесі бөлінген R квадрат. Толық үдеу былай қиғашынан әсер етеді. Толық үдеу неге тең? AN квадрат қосылған A квадрат. Яғни V0-дің 4 дәрежесі бөлінген R квадрат қосылған mu квадрат g квадрат қосылған V0-дің 4 дәрежесі бөлінген R квадрат mu квадрат. Тұпырасты. Толық үдеу. Енді келесі ең соңғы есеп бүгінге. 3 шариктен тұрады бастапқыда. Бұлар тепе-теңдікте орналасқан. Сосын мына жіпті қиып қалған сәттегі бұлардың үдеуін табыңыз дейді. Жақсы, бұлар қимай тұрып тепе-теңдікте орналасқан, иә? Қандай күштер әсерде? Жоғары қарай бізде T бар, былай қарай бізде KX1, мынау да KX1. Бұлай әсер ететін бізде, яғни бұлай итеретін KX2 бар. Итеретін KX2. Және де былай жерде, мына жерде MG, мына жақта да MG ауырлық күштері бар. MG. Мына жерде әлбетте KX1, мына жерде де KX1. Сонда мына KX2, KX1 және MG үшеуі бір-біріне тепе-теңдікте орналасқан. Осы жерден біз мынандай нені таба аламыз, векторлық сумма арқылы біз бұл күштердің қарым-қатынасын таба аламыз. Мынау тең бұрышты 3 бұрыш болып тұр ғой. Тең бұрыш 3 бұрыш болғанда мына бұрыш бізде 60 градус болады. Бұрыш 60 градус. Осы жерден біз KX1 көбейтілген синус 60, көбейтілген синус 60 тең болады MG-ға деген таба аламыз, иә? Или мына жерде 30 деп белгілесек, KX1 көбейтілген косинус 30 тең болады MG-ға. Ал жоғары жақты қарастыратын болсақ, мына бізде жоғарыда T бар, төмен қарай MG бар, және де мына екі күш бар, иә? Мына жерде 30 градус болса, бұлардың былай мына проекциялар бір-бірін жойып жүреді ғой, горизонталь, вертикаль проекциялар бар. Енді былай екі проекциясы бар. 2KX1 косинус 30.
Не, себеби мына жер 30 градус. Но kx1 болса, булай карап проекциябыз бизде иргелес катет болгондуктан kx1 косинус 30 болот. Сонда бизде t неге тең? mg кошулган 2 kx1 косинус 30. Мына kx1 косинус 30-нун ордуна mg коёт болсок, t бизде 3 mg'ga тең экен. Al bu nersene reska jaqıp qalğan kезде endi qay kuş joqalıp ketedi. Mina t bizde reska 0-ga teng bo'lib ketedi, mina mana yerde hech qanday hali de ne o'zgarmaydi. Sol kuşlar sol sätte əsir etib turadı. Sol üçün mina yerde üdevi 0-ga teng. Biroq minanın tömen qaray 3 mg degen kuşu bar, ya, osı üstündegi zatın. 3 mg degen kuş bar. Bu m'a teng. Sonda ödev 3g'ga teng ekan. Sol sätte mana jogorqı şarikning ödevi tömen qaray 3g bolat. A qalğandarının ödevi bolmaydı. Biroq waqt öte kele üçeu birge qulağandıqtan uje üçeuinde ne boladı? Üçeude waqt öte kele barlığı g men qulay bastaydı. Sebebi erkin tüsü ödevi g'ga teng. Biroq osı sätte осындай есептер динамикада олимпиадада кездесуі мүмкін. Осыны ескеріңіздер. Ал жақсы, осымен бүгінгі сабағымыз бітті. Сау болыңыздар.